Мынау өлекселерден қазір сасып жатыр. Бұл жайын балықтары, жайын балықтары. Мына жерде міне шортан балықтары кездеседі. Иістері мүмкін емес тұру мына жерде. Міне бұл балықтар ертең өскенде үлкен балықтар болады. Тіпті 100 келі, 100-ден асып кетеді. Ал енді осы балықтар текке қырылып жатыр. Біздің жайығымызда жоқ осы балықтар. Дефицит. Мына жерде тонналап жатыр мынаның астында. Текке қырылып жатыр. Міне. Соколов каналында балық қырылып жатқанын кеше әлеуметтік желіге салған болатынбыз. Міне нәтиже. Көптеген үкіметтік ұйымдар келіп қазір осы жерде шабақты құтқару жұмыстарын жүргізіп жатыр. Су тасқыны болған кезінде Соколов каналы арнасынан асып еді, енді қазір кері каналға қарай қайтуда. Сол себепті қазір мына көлшіктерде көптеген балықтар қазір қалып қойып жатыр. Міне. Бұл Соколов каналында қырылып жатқан шабақтардың басы ғана. Егер дер кезінде қолға алмасақ, бұдан сайын көбейе береді. Өздеріңіз көргендей, бұл Соколов каналында қырылып қалып жатқан балықтың саны өте көп. Енді бұл балықтарды құтқарудың тек қана бір жолы осы Соколов каналына жайықтан насоспен су айдау. Сол кезде ғана біз мына қырылайын тұрған балықтың алдын алып, бәрін құтқарып қалған болар едік.